ғасырлар сазы дәстүрлі музыка фестиваль байқауына елордадан келген қазақ ұлттық өнер университетінің дала сазы тарлан фольклорлық ансамблі дәстүрлі музыкамызды кәсіби деңгейде насихаттап жүрген ұжым.
турагай. Элден алыс кетерим, кай жер мекен турагай. Чөбү чигин арканым Облыстық Сүйінбайындағы филармония сазген ансамбліміз. Сазген сазы осы жерде. Оның бір тарихын айтып кетейін. 2001 жылы Алматы облысы көшті ғой Талдықорғанға. Сол кезде осы жердегі Бағдат Тілегенов сол өзінің сазген ансамблі болды. Жаңағы Адырна, Алтынай ансамбльдер. Алматы облыстық Сүйінбайындағы филармония болды ғой. Солар көбісі неге Алматы облысқа көшпей? Жаңа Бағдатымыз өзінің ансамблін ұстап қалды атын, енді сазген сазы деп кішкене өзгертілді. Енді бүгінгі біздің ұйымдастырушыларға біріншіден көп рахметімді айтқым келеді. Осы фестиваль конкурс «Ғасырлар сазы» ол бірінші рет 2011 жылы ұйымдастырылған. Сол бірінші ұйымдастырған фестиваль конкурсына біз қатысқанбыз, лауреат атандық. Енді бүгін келіп отырған себебіміз, біз қонақ ретінде келдік. Биылғы қатысушылар 40 ансамбльден қатысып атыр, өте қуанышты. Халық ансамбльдеріміз, жаңағы фольклорный этнографический ансамбльдер көбейіп атқанына мен өте қуанамын. Thank you.
Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласы мұнайшы мәйіт үйі өнер мекемесі жанынан құрылған халықтық домбыра сазы ансамблі бүгінгі сайысқа қатысып отырмыз. Әрине, жыл сайын осындай қазақтың көрінбей жатқан көне аспаптарын орындағанын көріп отырмыз. Алдағы уақытта осындай сайыстар өте берсе деген ойдамыз. Біздің елімізде осындай жаңаша мынау конкурстар, сайыстар болып жатырғанына өзім өте қуаныштымын. Осындай бұндай сайыстар көбірек болса екен деген біз әуелден жалпы баяғыдан келе жатқан сондай арманымыз еді. Қазір осы бүгінгі мына сайысты көріп, тамашалап, өз өнерімізді көрсетіп, халықтың өнерін көріп, қатты қуанып отырған жағдайымыз бар.
біздің ұжым Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониямыз, сол филармонияның фольклорлы этнографиялық адырна ансамбліміз. Біздің ансамбльдің құрылғанына осы жылы 30 жылға толамыз. Репертуар жағына келетін болсақ, сол қазақ халқының асыл мұрасы, асыл қазынасы, халық күйлері, халық композиторларының шығармалары, халық әндерінен негізделген. Бұл ансамбльдіңіздің атына сай адырна деген аспап табылғаннан кейін, сол аспапты өңдеп, сол аспапқа арнап шығармалар жазып, қазақ халқына қайтадан сол аспаптың үнін бүгінгі таңда ұсынып жатырмыз. Мына фестивальға біз келгенімізге өте қуаныштымыз. Thank you.
жігіт өнерлі, дүниедегі жандының бір артық бірі төменді. Алма бойымыз бедеу құмар жігіт мінеді. Жүреді жігіттің арты бапсалы бір Аллаға сенеді. Кесе де қызыл дүл өнерінде көремдеп, жиналып отыр төмен дай.